Мәскеуде кеңес одағының батыры Бауыржан Момышұлын еске алуға арналған жасөспірімдер арасында бокстан турнир өтті. Жарыс шаһардағы ең ірі Динамо арена алаңында жүрді. Үш күнге созылған сайыста Қазақстан, Әзербайжан, Беларусь пен Ресейден 14 жасқа дейінгі 124 жеткіншек бақ сынады. Турнир Мәскеу үшін шайқаста асқан ерлік көрсеткен Панфилов жауынгерлерін еске алу күніне орай осымен 4-ші рет өткізіліп отыр. Ол жыл сайын Ресей қазақтарының мұрындық болуымен ұйымдастырылады. География турнир расширилась. Биыл турнирге қатысушылар саны көбейген. Ресейден, Мәскеуден біраз топ қатысты. Бұл әрине Мәскеудегі қазақтар мен достарымыздың қолдауының арқасы. Балаларын деңге жақсы. Призер Европалар бар, чемпион Азиялар бар. Енді Москвадан да біраз 10 шақты команда келді. Енді жақсы-жақсы шайқастар болады. Деп сенеміз. Барлықтарына сәттілік тілейміз. Ал бізге жеңіс.